Бішкектің Манас халықаралық әуежайында орналасқан АҚШ әскери әуе күштерінің транзиттік тасымалдаулар орталығы жабылды. Бүгін НАТО күштерімен жалға алынған, яғни авиабаза орналасқан жер Қырғызстанға кері қайтарылды. АҚШ әскерилері өздері кеткенімен құны 30 миллион доллар болатын техникасын Қырғызстан әскери күштеріне қалдыратын болып шешті. Олар 10 маусымға дейін қырғыз жерінен кетулері тиіс. Қырғызстан жеріндегі НАТО күштерінің авиабазасы АҚШ әкімшілігінің шешімімен 13 жыл бұрын лаңкестікпен күресу мақсатында ашылған болатын. 2001 жылғы 11 қыркүйектегі оқиғадан кейін Ауғанстан лаңкестік ошағы деп танылды. Сол кездегі Қырғызстан билігі антитеррорлық күреске қосқан үлесі ретінде төл аумағында шетелдік авиабазаны орналастыруға рұқсат берген болатын. Ауғанстан Қырғызстанға жақын болғандықтан Манас әуежайынан авиабазаны ашу тиімді еді. Уақыт өте келе мызғымас бостандық операциясының мақсаттары да авиабазаның атауы да өзгерді. Антитеррорлық коалиция күштерімен Манас әуежайында тек АҚШ әскерилер қалды. Және ол жер транзиттік тасымалдау орталығы деп аталып кетті. АҚШ әскерилер пайдаланған базаның болашақ тағдырын Қырғызстан үкіметі шешеді. Өздеріңіз көргендей, бүгін біз авиабаза кілтін ұлттық гвардияға табыстадық. Енді бұл нысан Қырғызстанның қарулы күштеріне тиесілі. Қырғыз жерінде орналасқан АҚШ авиабазасын жабу туралы шешімді Қырғызстан президенті Алмасбек Атамбаев қабылдады. Ол 2011 жылы президент болып сайланғаннан кейін азаматтық әуежайда әскери нысанға орын жоқ деп бірнеше мәрте мәлімдеген болатын. Президентті қолдаған парламент АҚШ авиабазасы орналасқан жерді жалға беру туралы келісім созбайтындықтарын жариялады. АҚШ әскерилері авиатанкерлерін Румыниядағы Констанца қаласына көшірді. Орталықта құрал жабдықтарды бөлшектеу және тасымалдау жұмыстары басталды. Нәтижесінде АҚШ құны 30 миллион доллар болатын техника мен құрал жабдықтарды Қырғызстан әскеріне тарту етті. Біз транзиттік тасымалдаулар орталығынан құпия құрылғылар мен Америка базасынан алынып келінген техниканы көшіріп әкеттік. Мұнда генераторлар мен базаның қызметін қамтамасыз ететін өзге де құрал жабдықтар қалды. Америка әскері Қырғызстан аумағынан кеткеннен кейін ел миллиард сом көлеміндегі инвестициядан айырылады. Бұл шамамен 20 миллион доллар. Бұған Американың жалға алынған жер үшін төлеген 6 миллион долларды қосыңыз. Жергілікті билік шығынды алдын ала білді. Соңғы жылдары Манас әуежайының басшылығы оны ірі әуе хабына айналдыру бағытында жұмыс жасауда. Инвесторлар тарапынан алғашқы ұсыныстар да бар. Гүлмайра Қуатбақызы, Бақыт Чермашев, Виктор Акуленко, Бішкек, Қырғызстаннан.